Және соңғы ақпарат. Желтоқсан айындағы мерекелік күндерге орай қосымша поездар жолға шығады. Жолаушылар тасымал акционерлік қоғамындағылар таратқан ақпаратқа сүйенсек, мереке күндері жол жүрушілердің күрдесуіне орай осындай шешім қабылданған екен. Жаңа бағыттар Алматы Шымкент, Астана Павлодар және Астана Алматы бағыттарында қатынайды. Сондай-ақ 9 желтоқсан күні Қарағанды Томск бағытындағы жаңа поезд жолға шығады. Сұраныстың жоғарылығына байланысты мейрам күндері 700-ге жуық қосымша вагондар да жалғанады.